Елдегі соңғы жаңалықтар, актуалды ақпараттар, өнертапқыштар мен талантты жастар. Мемлекеттің беретін мүмкіндігі мен жетістікке жеткендер міне. Бұл біздің тілшілер талқылайтын тақырыптар. Армысыздар. Жастардың білімді, саналы, хам елі мен жеріне деген сүйіспеншілігінің жоғары болуы, ол білім алатын ортасы мен ілім беретін ордасына байланысты. Осы мақсатта алдағы 3 жылда елдің бас шаһары, Астана қаласындағы білім беру нысандары заманауи үлгідегі 65 мектеппен толығады. Сюжет көрейік. Ералы Ақтөбеден арнай келіп Астанада білім алуда. Бино мектебінің 11-ші сынып оқушысы болашақта қаржыгер боламын дейді. Оның арманы асқақ, мақсаты айқын, жоспары анық. Мен өзім Ақтөбе қаласынан боламын. Ақтөбе қаласында көптеген жаңа ғимараттар салып, және де толықтай барлық жолдарды қалпына келтіруге тырысамын. Ералы сынды елорда мектептерінде 261 мыңға жоқ бала білім алып жүр. Биыл 1-ші сыныпта балдырған аттаған бүлдіршіндер саны 30 мыңға жоқтайды. Бүгінде Астанада оқушы орындарының тапшылығы мәселесі өте өзекті. Оның шешімі тек 2027 жылға қарай шешіледі. Себебі алдағы 3 жылда бас шаһарда 65 жаңа мектеп салынады деп жоспарланып отыр. Астана күн өткен сайын халықтың тұрақтылығы, халықтың мүмкіндігі өсіп келуі және жас өспірім балалардың мектепке қабылдануындағы осындай кедергілерді шешуде бізде бірнеше үлкен ірі жобалар бар. Солардың бірі міне қазір өздеріңіз көріп отырсыз, мемлекеттік әріптестік мектептер болатын болса, ал қазір мүмкін жайлы мектеп жобалары бар бізде. Міне осындай бірнеше жайлы мектептер биыл Астана қаласында 11-ден жоғары мектептер және түрлі мына орталықтар, бұның барлығы балалардың осы орын тапшылығын шешудегі үлкен үлесі болып есептеледі. Оқушылардың жайлы әрі қауіпсіз білім алуы үшін заманауи жаңа ғимарат, ыңғайлы жиһаз және сапалы білім беретін мамандар қажет екені айтпаса да түсінікті. Ал одан бөлек тағы бір маңыздысы, балаларды көшбасшылыққа баулайтын, білімді жан-жақты болуға үйрететін, жеңімпаз болуға ұмтылтатын ол интеллектуалдық сайыс. Ол бізге керек. Біз осыдан дарынды балаларды іріктеп аламыз. Осы дарынды балаларға мүмкіндік береміз. Бүгін мінекей бізге 2 грант береді. Сол ойлайым, что осындай сайыстарды көбірек өткізу керек деп. Бұл интеллектуалдық сайыс биыл 1-ші рет өткізілді. Байқауға қатысу үшін 100-ден аса бала іріктеуге өтінім білдірген. Олардың ішінен 24 үздік оқушы таңдалып алыныпты. Ал жартылай финалда 12 дарын бақсынады. Нәтижесінде кіл мықтының ішінен оқ бойы озық шыққан 11-ші сыныптың 2 оқушысы Ералы мен Асанәлі Астанадағы белді 2 жоғарғы оқу орнының білім грантын ұтып алды. Сөзімді жеткізе алмаймын, осындай нәтижені негізінде күтпедім. Яғни мен осы жерге қызық үшін, өзіме байге өте қызық болып табылады, сол үшін қатысқан болатынмын. Грант ұтып алуым мен үшін өте жақсы жаңалық болып табылады, яғни мен өзімді және ата-анамды қуанттым деп ойлаймын. Бұл интеллектуалдық сайыс енді жыл сайын ұйымдастырылатын болады. Айта кетейік, Астанада қазіргі уақытта жалпы білім беретін 171 мектеп бар. Оның 101-і мемлекеттік болса, 63-і жеке меншік, ал 7-і республикалық маңызы бар мектеп. Гүлжан Серік, Олжас Ошақбаев, Ел Ақпарат, Астана. Я елдің келешегі де, тірегі де, үкілеген үміті де сюжетте көрген дәл осы жастар. Белсенді буын өкілдері қашанда мемлекеттің басты назарында. Қоғамдық істерде алғы шепте жүрген жастардың жағдайына келгенде үкімет те үнсіз қалған емес. Келесі бейне материал сөзіме дәлел. Білімді, өнерді, адамдармен коммуникацияны мен барлығын осы волонтерліктен алған болатын. Және де волонтерлік маған өте жақын орта, жақсы орта, дамушы орта сыйлады деп айталам. 18 жасар Милана Сайлаубаева көкше еліне жақсы таныс. Ол қатыспаған қайырымдылық шарасы жоқ. Жас болса да талай ірі істің басы қасында жүр. Балалар үйіндегі сәбилер де оны ерекше жақсы көреді. Кіші болса да қариялар оны құрметтейді. Ол ерікті болғалы 2 жылдай уақыт болыпты. Осы жылдар ішінде талай адамға көмектесіп, талай игі іс-шара атқарған. Еңбегі елеусіз қалмады. Нәтижесінде 2023 жылдың үздік волонтері атанды. Ең мені бір төзімділікке үйреткен волонтерлік сәт ол 2023 жылдың осы тамыз айында
халықаралық забег болған болатын. Осы Ақпура Бай Трейл деген ол жерде біз 7.5 сағат бойы мен жалғыз күннің астында болдым. Яғни бізді көптеген волонтерлерді өздерінің точкаларына бөліп тастады да, біз андай әртүрлі жүгіріп келе жатқан спортшыларға удачи, good luck деп айғалап тұру керек болдық. Сол жерде мен нағыз төзімділікке үйрендім. Ақмола облысында Миланасында 4000-дай ерікті жұмыс істейді. 89 волонтерлік ұйым бар. Жалпы жақсылық жасау адам табиғатына тән нәрсе дейміз ғой. Бірақ бүгінгідей заманда кез келген адам жүректің қалауын нарықтың талабынан жоғары қоя алмайды. Өзгелерге көмек қолын созып, ерікті болу үшін де ерік жігер мен жомарт жүрек керек. Осы екеуі үйлесім тапқанда ғана шын волонтер болмақ. Қазір уақытта республика бойынша, яғни жылдың соңындағы есеп беруіне қарағанда, біз жыл сайын лидерлік бағыттамыз, лидерліктеміз, яғни үштіктеміз, жыл сайын өзіміздің қарқын асудамыз, және де студенттерде, волонтерлерде оларды түсінуде, яғни волонтерлік деген ол жүректен шығады. Біздің қазіргі таңда атқарған жұмысымыз 9 бағыт бойынша жалғасады, олардың ішінде біргеміз саяла, біргеміз саулық, біргеміз таза әлем, қамқор, білім, сабақтастық. Және де таза әлем сияқтылар болып жалғаса береді. Әрі қарай дәл осындай жұмыстар жалғастыра беріп, еліміздің болашағын бірге көтереміз деген ойдамыз. Жылда Ақмола облысында еріктілер күшімен 1100-ден аса іс-шара ұйымдастырылады. Волонтерлар қай кезде де халықтың қасынан табылады. Өртте де, суда да елге көмектесті. Тазалық акциясына да, қайырымдылық шарасында да үнем алды. Еріктілер ерлеп тұр. Туған жерінің табиғаты қашанда маңызды. Сол себепті мен бүгін еріктілердің қатарына қосылдым. Жалпы бүгінгі шараға 100-ге жуық ерікті жұмылдырылды. Бүгін біз Қопаның жағасын қоқыстан тазартып жатырмыз. Жалпы еліне қызмет етуге қашанда дайын тұратын жастардың көп болғаны қуантады әрине. Көкшетаудың іргесіндегі бұл Қопа көлі курорттық аймақтың басты мақтанышы саналады. Алайда көктем келсе болды, көл маңы қоқыстан көз ашпай, аянышты халге түседі. Милана бастаған бір топ ерікті жас жақында осы жерде қызмет етті. Егер де сен оны шынайы жүрекпен, шынайы ниетпен істесен, ол әрқашанда саған өзінің табысын болсын, өзінің қандай заманауи тілде айтқанда кайфын беріп отырады. Осы волонтерлікпен айналысқанда мен оны жұмыс емес, өзінің бір жүрегінің қалауы деп білемін. Естеріңізде болса, 2020 жылы еріктілер жылы деп жарияланған. Мемлекет басшысының өзі волонтер болу құрметті қызмет деп ерекше атап, өз еркімен ерікті болып жүргендерге бірқатар басымдықтар берді. Былтыр шілдеде волонтерлікті ынталандыратын жаңа заң қабылданды. Жаңа құжатқа сәйкес енді олардың қызмет еткен уақыты ресми түрде еңбек өтілі ретінде жазылады. Ең үздіктеріне қаржылай сыйлық беріледі. Айтпақшы, жақында керекулі еріктілер волонтерлар өмірін сақтандыру керек деген бастама көтерді. Алайда бұл ұсыныс билік тарапынан қаншалықты қолдау табатыны әзірге беймәлім. Камил Абдельманова, арнайы ел ақпарат үшін Көкшетаудан. Камила, ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Жарымжан жарнама, мәнсіз мәтін. Мүгедек маңдайша сақау хабарлама. Мұны басқаша айтуға келмейді. Көркем тілдің құдіретін құртып жүргендерге былтыр қабылданған жаңа заң тосқауыл бола ала ма? Тілшіміз айтсын. Жыл басынан бері Батыс Қазақстан облысында 75-тен астам көрнекіліктерден қателік анықталған. Бұл арнайы тексерумен халықтан келіп түскен арыз шағымның нәтижесінде белгілі болды. Осы жылдың басында тіл жанашырларымен бірге жеке келген жоба аясында Орал қаласындағы көлемді базарларда болып біздер кәсіпкерлерге түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Сонымен қатар көрнекі ақпараттарды сауатты орналастыру бойынша жарнама агенттіктерінің иелеріне түсіндіру жұмыстарын жүргізіп. Емлеге қатысты қателіктерді айтпағанда жарнама жазушылардың басым көпшілігі тікелей калька аударма жасап, тіл тазалығы мен тіл үндестігіне еш мән бермейді дейді мамандар. Оның үстіне мағынасыз аударма қазақ тілінің тазалығын бұзады. Құзыретті органдар оны тексерейін десе, кей кәсіпкерлер өздеріне шаң түгілі жан жуытпайтын көрінеді. Осы мәселені аномастика жөнінде болған отырыстарда прокуратура қызметкерлеріне, полиция қызметкерлеріне сауал ретінде қойғанымыздар, олардың тікелей араласуға құзыреттерінің жоқ екендігін алға тартады. Алғашында өтініш шағымдар түскенде немесе қоғамдық бірлестіктер бұны қозғау салған кезде ғана олар осы мәселеге араласа алатынын айтады. Ал әйтпесе тікелей араласуға олардың құқықтарының жоқ екендігін айтады. Ал мәселелерді шешу үшін осындай өтініштер жазылып, шағымдар жазылып, бірнеше инстанциядан өткеннен кейін барып,
құқықтық негізде қаралатындығын айтып жатады. Әсіресе базар, орталық көшелер, шағын маркеттер мен сауда үйлерінде жарнамалық қателерден көз сүрінеді. Оған журналист ретінде өзім де куә болдым. Біз қазір Гагарин көшесіндеміз. Бұл жердегі сауда орындарының жарнама тақтайшаларының бірінен қателік таптық. Мына жердегі жарнама тақтайшасында әріптік немесе мағыналық қате кездеспейді. Дегенмен бір тілдегі орыс тіліндегі жарнама тақтайшасы ілінген. Негізінен заң бойынша екі тілде ілінуі тиіс. Ал мына жердегі жарнама тақтайшасына көз жүгіртер болсақ, грамматикалық мағыналық қатені табуға болады. Мемлекеттік тілге деген құрметтің әлі де жоғары деңгейде емес екендігін айтуға болады. Әлі де болса, күн өтті, шаруам жүрді деген сияқты осындай пиғылдар бар. Осы сюжетті дайындау барысында орталық көшелер мен базардан бөлек дәмхана мен мейрамханаға да бас сұқтым. Мәзірдегі қателік өз алдына сюжетке сұранып тұрған тақырып. Құрметті кәсіпкерлер, құдіретті тілдің көркін бұзбайық, себебі өз тіліңді құрметтеу, ол өзіңді құрметтеу. Айдана Жұмабергенқызы, арнайы ел ақпарат үшін Оралдан. Оралдық әріптесімнің бұл бейне материалы әр қазаққа ой салар деген ниеттеміз. Тіліміздің ертеңіне алаңдасаңыз, көшедегі жарнамалардың жазылуына сізде бейжай қарамаңыз. Айтпақшы, осы жарнамалардың ішінде небір астыртын қулықты насихаттайтын, арзан несие ал деп халықты қанайтын хабарламалар табылады. Егер осындай алаяқтарға алданып, атыңызды несие рәсімделсе, құқығыңызды қорғап төлемеуге болатынын білесіз бе? Толығырақ Алма Гүлтастанова тарқатады. Сізге банктен хабарласып тұрмын. Атыңызға белгісіз біреу несие алғалы жатыр. Алдын алу үшін сізге SMS хабарлама жіберілді. Келген құпия және жүрсен нөмірді жазып жіберсеңіз. Жеке деректерді жіберуге асықпаңыз, өйткені бұл интернет алаяқтардың құйтырқы әрекеті. Оны біреу білсе, біреу білмейді, ал кейбіреулері біле тұра оп-оңай алданып қалады. Ақырында аңқау жұрттың басы бәлеге қалып, есепшоттағы бар ақша белгісіз біреудің қалтасын қампитады. Жыл басынан бері елімізде 3000-нан астам интернет алаяқтық фактісі тіркелген. Одан келген залал 4 миллиард теңгеден асады. Бұл кибер қылмысқа қарсы күрес орталығының ресми дерегі. Алаяқтарға сеніп, айтқанына көніп, алданып қала жаздағанның бірі Петропавл қаласының тұрғыны Дамир Ескендіров. Ойлық сайта өз камерамды сатқым келді. Сосын сразу бір сағаттан кейін бір адам Семейдің хабарласты маған, айтты, мен сатып алуға дайынмын, бірақ қазір мүмкін жоқ келуге. Сіз почта мен стек компаниямен жібере аласыз ба камераны деп, мен айттым, я смело жібере аламын деп. Сосын ол маған бір ссылка жіберді, айтты, мында өз картаны жазыңыз деп, сізге ақша келеді картаға, и ертең уже курьер келеді, алып кетеді камераны. Мен ең басынан сеніп қойдым, бірақ сайтқа дәл кірген кезде ссылка басқаша болып кетті, и мен сразу түсіндім, ол мошенник болды. Виртуалды әлемді қол шоқпарына айналдырғандар алда барбаудың неше түрлі әдіс тәсілдеріне барудан тайынбайды. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің мәліметінше соңғы 2 ай ішінде 126 қылмыстық іс тіркелген. Оның 56-сы интернет алаяқтық фактісі бойынша жүзеге асқан. Естеріңізге сала кетейік. Банк қызметкерлері WhatsApp арқылы қоңырау шалмайды және дербес деректерді хабарлауды сұрамайды. Белгісіз адамдардың айтуы бойынша әрекет жасамауға кеңес береміз. Барлық жағдайларда банк байланыс телефоны немесе 102 телефоны бойынша тез арада қайта қоңырау шалыңыз. Психолог мамандардың айтуынша алаяқтардың көбі тез шешім қабылдауға итермелейді. Сол себепті адамдар аз уақыттың ішінде ойланбай әрекет етіп, кеш болғанда ғана бірақ есін жият. Ақпарат түскен кезде қарсы сұрақ қою ол үшін көп уақыт қажет. Ал телефонның ар жағында сөйлесіп тұрған адам әрине, мысалы, адамға жауап берет мүмкіндікті туғызбайды. Не себептен? Тез-тез арада сұрақ қояды, тез-тез арада осындай мәселе бар деп, одан кейін адамды, мәселен, тез шешуге дайын болатын жағдайға түсіреді екен. Сол себептен қарама-қарсы сұрақты қоя алмайды адам. Құйрығы жоқ, жалы жоқ, құнан қайтып күн көрер, алаяққа алданып, кредит алған не білер. Банктен қарыз алып, бөгде адамның қалтасын қампайтқан қарапайым жұрт қайда барады? Не істейді? Заңгерлер айтсын. Мен мысалы, жәнжіде алаяқтықтың құрбаны деп алайын. Мені алдап кетті, менің шотымдағы 1 миллион теңге кредит несие оформ кеттіран, мен оларға жібердім.
сол ақшаны қайда жібердім? Мысалы, мен жібердім, бір ИП-ның шотына жібердім. Сол ИП-ға шотын жіберген туралы түбіртекті көтеріп, азаматтық сотпен необоснованно обогащение дейтін нәрсе бар, сол арқылы азаматтық тәртіпте өндіртуге болады. Бірақ процентін банктің алдындағы несиесін құрбан болған адам төлеуі міндетті. Күмәнді звондалып жатқан қоңырауларға, немесе бір SMS хабарламаларға мән бер білуін сұраймын. Келген жағдайда бірденен бұғаттап қойып, ары қарай диалогқа жүргізбеуін сұратынмын. Премьер-министр Олжас Бектенов халықтан ақша сұрап жүр. Құлаққа түрпіді естілетіні рас, бірақ осы ақпараттың жалған екенін көбісі білмеген. Хакерлер үкімет басшысының атынан WhatsApp ашып, оған Олжас Бектеновтің суретін қойып, елден қарызға ақша сұраған. Алайда тез арада үкімет баспасөз орталығы мәлімдеме жасап, фейк ақпарат екенін айтты. Сандық дәуірде сымсыз желіден сыр жасыру оңай ма? 21-ші ғасырда технологияның игілікке ғана емес, қиғылыққа да қолданылатыны осының айқын дәлелі. Әлеуметтік желіде әліптің артын бақпайтындар жеке деректерді жариялай берсе, алаяқтардың айда оңынан туа бермек. Сақтансаң сақтаймын деген, сақ болыңыз. Алмагүл Тастанова, Әділ Нұржанов, Ел ақпарат. Пайдалы ақпараттың үшін рахмет, Алмагүл. Жалғастырамыз. Үйден сабын дайындап, оны сатып, зор пайдаға кенелуге болады. Түркістан облысының тұрғыны Әли Алдаберген қызы адал еңбегінің арқасында шағын кәсіптен нәсіп көріп отыр. Кентаулық бизнес ледейдің оқиғасын әріптесім Айдана айтып берсін. Әли Адаманова сабындарды аптасына 2 рет сатылымға шығарады. Оның бір бөлігін дайындауға бірнеше күн кетеді екен. Өнімнің тең жартысы сиырдың іш майынан жасалатын көрінеді. Кәсіпкер сабынның толық құрамын миллиондаған қаржыға сатып алған. 20%-пен 5 миллиондықты. Осы программаны естігеннен кейін мен жолдасыма айтып, түсіндіріп, оған одан кейін осыған қайтып документті тапсырып, өзім қорғап шығып, осыны программа 20% бойынша 5 миллионды ұтып алып шығып, документті тапсырып алдым. Сөйтіп бұның өзінің рецептің өзін 1 миллионға сатып алынды негізі. Сол жерде, бұл жердегі біздегі өнім майды, дақты, сияны, йодты, барлық нәрсені кетіреді. Былтыр кентаулық келіншекке ұлттық жоба аясында 5 миллион теңге несие берілген. Ол қаржының бір бөлігіне мынадай өзбекстандық техниканы сатып алыпты. Бұл арқылы бір күнде 600-ден астам сабыны шығаруға болады. Аппараттан шыққан өнімді осындай арнайы қалыпқа салып, бірдей етіп бөліп аламыз. Сонымен мынадай әрқайсы 220 граммдық сабындар сатылымға дайын. Бүгінде Әлияның дайындаған өнімі жергілікті тұрғындарға кеңінен танылып келеді. Қазірдің өзінде моноқаладағы 10-нан астам дүкен осы тауарды сатып отыр. Сапасы да, бағасы да тиімді. Небәрі 140 теңгеден саудаланады. Ал кәсіпкер алдағы уақытта кәсібін одан әрі кеңейтіп, бірнеше адамды жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Айдана Дүйсенбаева, Ел ақпарат, арнайы Түркістан облысынан. Дәл осындай адал еңбекпен шағын кәсібінен нәпақа тауып отырған тағы бір отандық кәсіпкер таразда тұрады. Мұнда кілем тоқитын жігіт жұртты таң қалдыруда. Әріптесім Гүлдана Жұмаділ кейіпкерді іздеп тауып, сұхбаттасып, кілем тоқудың қыр сырымен танысып қайтты. Бүгін біз ел арнадағы ел ақпарат ұжымы арнайы Жамбыл ауданы Бектөбе ауылына келдік. Мұнда бізді дизайнды кілем тігетін кейіпкеріміз күтіп отыр. Ендеше кеттік. Кілем тоқитын кәсіпкерден сұхбат жазасын деп редакциядан тапсырма түскенде бірден көз алдыма орта жастағы қазақтың келіншегі елестеді. Әдетте солай болатынды. Алайда бұл жолы мүлдем керісінше болып шықты. Бізді орта жастағы қазақтың қарапайым ер азаматы қарсы алды. Сөйтсек, кейіпкеріміз Әлімжан Алханның қолынан келмейтін іс жоқ екен. Кілем тоқудан бөлек ағаштан да түрлі бұйымдар жасайды. Бір қызығы, қолөнерші бұл кәсіпті арнайы оқымаған, YouTube-тан көріп өзі меңгеріп алған. Бұл ең қиын жағы, сол көп уақыт алады. Пистолетті пайдаланып, жаңағы ұрып шығару, ол алып баратын, ол жеңіл жағы десе де болады, жеңілдеу жағы. Ең қиыны, ең көп уақыт алатыны осы түр беру ғой, нақты түрін нақтылап келтіру. Көп уақыт алады. Кілем тоқу табысты кәсіп болғандықтан биыл қаңтар айында жобасын жергілікті әкімдікке ұсынып, мемлекет тарапынан қайтарымсыз грант алады. Сол азынаулақ ақшаға қажетті аппарат сатып алыпты. Бүгінде үйінің бір бөлмесі шағын цехқа айналды. Басып жіберіп. Пистолетті сосын тіке ұстау керек.
Кілемдер көлеміне, жұмыстың күрделілігіне байланысы әрекеткенде бір апта көлемінде дайын болады, бірақ көлемі тым үлкендер кейде айлап тігіледі дейді. Орташа шағын кілемге кем дегенде 20-30 дана жіп кетсе, үлкендеріне 45-50 дана жіп кетеді. Өстіп жіпті кереміз, аха, одан кейін келесі жұмыс бізде осы жасайтын кілеміміздің дизайнын әзірлеп, компьютер арқылы программалармен, сосын проектордың көмегімен, көріп тұрғандарыңыздай, орналастырамыз, сөйтемізді маркер арқылы суретті матаның бетіне жасап шығамыз, аха, матаның бетіне түсіреміз. Кәсіпкер бұл кілемдердің барлығын тек тапсырыспен тоқиды, бағасы да қолжетімді. Кәсіп бастағалы 3-4 айдың ішінде 20-30 шақты кілем дайындаған. Оның басым көпшілігі тұсау кесер, қоныс тойға арналған. Қазіргі кілемнің барлығы шетелдік десек, өз өндірісімізді дамытып жатқан Әлімжан сынды кәсіпкерлерге халық тарапынан қолдау керек сынды. Себебі оның әр туындысы өз алдына шедевр. Әр кілемнің артында үлкен тер мен еңбек жатыр. Оның үстіне қолдан шыққан дүние қашанда сапалы әрі бағалы емес пе? Кілем тоқу бір қарағанда жеңіл көрінгенімен ол екінің бірінің қолынан келе бермейтініз. Міне, мен де тоқып көрдім, алайда қолдан келмеді. Міне, көрдіңіз бе, жаңа нәған нелеріңіз ары қарай да қанса ұрылмай қалатты, и аха өстіп шығып кете беріп, мынаны уже алып тастау керек. Әлімжанның ендігі арманы шағын кәсібін кеңейту, ел азаматтарын жұмыспен қамту, солайша ел экономикасының дамуына үлес қосу. Гүлдана Жұмаділ, Азат Байтемір, арнайы ел ақпарат үшін Тараздан. Семейлік әріптесім Сабина туған өлкесінің келешегі үшін жасалған сауапты іске атсалысты. Семей орманы резерватына өз қолымен көшет отырғыз. Сабина сынды 500 қала тұрғыны да сонда. Абай еліндегі игі шара туралы келесі сюжетте. 2023 жылы Абай облысындағы болған алапат өрт 63 мыңнан астам гектар орман алқабын жалмап кетті. Тілсіз жаудың алып кеткен қалың орманын жақын арада қайта қалпына келтіру мүмкін емес. Оған ұзақ жылдар қажет. Тіпті мына менің қолымдағы жас өскінді дәстүрлі тәсілмен өсіру үшін 2 жылдан астам уақыт қажет. Ресми дерек көздері өзге елдермен салыстырмалы түрде алғанда Қазақстандағы орман көлемі небәрі 5% ғана құрайды дейді. Оның үстіне біраз аумақтың былтыр қызыл жалынға оранғаны тағы бар. Бұл әрине семейліктердің жанына қатты батты. Содан биыл көктем келе салысымен Семей орманы менің орманым атты қалалық шара басталды. Бұндай шараға алғашқы болып өз еркімен келгендердің бірі студент Данияр Ақылбеков. Жақсылық жасап, өстіп, Семейдің орманына көмектесіп өзіміз. Бір жағынан сауап, бір жағынан өте жақсы егіс қой. Сондықтан келіп көмектескен дұрыс деп, көмектесіп жатқан жайымыз бар сол. Данияр сынды туған өлкесінің өміріне бейжай қарамайтын 500-дей адам осында жүр. Оның 150-ден астамы жастар. Тал егіп жаппай жасылдандыруға қатысып жатқандардың ең кішісі 8 жастағы бала. Тіпті араларында қайраты қайтпаған қариялар да бар. 70-75 жастағы аталардың да иіліп көшет отырғызып жүргенін көз көрді. Қарағай көшеттердің отырғызу оңай емес. Жұмыстың басым бөлігі қолмен атқарылады. Ең алдымен мынадай отырғызуға арналған орынды дайындап аламыз. Кейін қарағай көшетінің тамырымен бірдей етіп шұңқыр қазады. Сол шұңқырдың ішіне тамырды өскінді салып, топырақпен толтырады. Міне осылайша қалың орманның бір қарағайы салынды десек болады. Өзіміз табиғатқа құштар адамбыз, және де осы өрт болған бізде үлкен мәселе, өзіміз шештік күн барамыз деп. Бұлай қазамыз бір-бірден еге берсек болды. Уже ақырында өсе береді. Ар жақтарда мысалы алдың жылдар уже еккен болады, уже біраз өсіп келе жатыр. Өртенген орманның орнын толықтыру мақсатында біздің Семейдің жастары бар, түрлі сала өкілдері бар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Солар барлығы атсалысып, міне сол орманның орнын толықтыруға өздерінің бір титтей болса атсалысып орындарын толықтырып жатыр. Биыл Абайдың елінде жас өскіндерді егу арқылы жазық даланы қалың орманға айналдыру жұмысы қарқынды жүргізілмек. Жоспар бойынша жыл соңына дейін 28 миллион 700 мың дана жас өскін отырғызылады. Ол 6100 гектар аумақты құрайды. Айта кетейік, егу жұмыстары екі кезеңнен тұрады.
5000-нан астам гектар жерге осы көктемде егілсе, қалған жер қарағайдың жас өскіндерімен күз мезгілінде толғады. Сонымен 2025 жылы қарағай көшеттерінің саны 119 миллион 400 мың данаға дейін жетеді деп жоспарланып отыр. Жолым түсіп, туған өлкемнің өміріне атсалысқаныма сондай қуаныштымын. Әдетте қолыма қалам ұстасам, бұл жолы күрек ұстап көшет отырғыздым. Енді Семей орманы резерватындағы өзім отырғызған бұл көшет менің ары қарайда басты назарымда болады. Сабина Әлібек, арнайы ел ақпарат үшін, Семейден. Семейдегі бұл экологиялық акция күллі Қазақстан қалаларында шалғасты. Масштабты іс-шара елдің барлық өңірін қамтыды. Бір аптаның ішінде Алматы облысында 15400 тонна, Жетісу облысында 679 тонна қоқыс шығарылса, Түркістан облысында 140 мың көшет, ал қаласында 62 мың гүл отырғызылды. Реті келсе, мұндай қоғамдық шаралардан сырт қалмаған абзал. Хабар соңында айтарым, біздің ұжымда жақында журналистер аллеясына көшет отырғызбақ ниетте. Жақсы күндерде жағымды жаңалықпен жүздескенше, аман сау болыңыздар.